тату үйдің тағамы тәтті дейді қазақта. Қайырлы таң, эфирде әдеттегідей жүрек жалғайық және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Бағдарламамыздың демеушісі Ақсайнан. Ақсайнан өнімдері денсаулыққа пайдалы, диеталық, емдік профилактикалық сипаттағы тағамдарды өндіреді. Сонымен қатар тәтті тоқаштар, торттар, кекстер, қытырлақ, нандар да шығарады. Яғни өзіңіздің талғамыңызға сай кез келген нан өнімдерін таба аласыз. Ал енді бүгінгі менің ас үйімде керемет ас дайындайтын қонағыммен таныс болыңыздар. Құралай Бекжанова тізде ас ішкенді ұнатпайды. Сондықтан әнші қолы қалт етсе, ас мәзірін меңгеруге асығады. Балалы шағалы Құралай ханым тағамның сәтті түсіп, ас үйдегі шеберлігін арттыру үшін бүгін жүрек жалғайық бағдарламасына қонаққа келді. Құралай ханым, бағдарламаның ережесімен түсіндіріп өтейін, өзіңіз көріп тұрғандай алдыңызда үш шана ыдыс тұр. Әр қайсының ішінде көп деген қағаздарды көріп тұрсыз ба? Оның ішінде неше түрлі қоспалар жазылған. Сіз қазір әр ыдыстан бір-бір қағаздан таңдап аласыз және сол қағазда жазылған қоспадан бір тағамды таңдайтын боламыз. Жақсы, көрейік. Аха, кеттік. Бірінші ыдыста не деп жазылды? Бірінші ыдыста бізде шампиньон саңырау құлағы дейді. Аха, негізі мен саңырауқұлақтарды өте қатты жақсы көремін. Демек менің жолым болған сияқты бүгін. Әрмен қарай. Әрі қарай. Аха. Ары қарай бізде пияз, ақ жүйркен, ірімшік дейді. Жарайды. Үшіншіне не шығады екен көрік? Және де мұнада бізде не жазып тұр екен. Так. Мұнада бізде тауық еті, және қаймақ пен майонез. Тамаша, иә. Барлық азық түліктерді Құралай ханымның алдына ұсынайын, ол кісі де ойланып тұрған шығар, мен не жасайым деп. Көреміз не жасайды. Құралай ханым, енді мына қоспаларға, азық түліктерге қарап тұрсам, барлығы адамның ағзасына өте пайдалы тағамдарды жасауға келетін қоспалар. Бәрі де пайдалы, бірақ мен майонез пайдалы деп айта алмаймын. Енді кішкене қосу керек шығар, көбінесе. Қаймақ, мысалға, үккіштен өткен ірімшігіміз тұр. Ірімшік бар, ақ желкен. Саңырау құлақ та бар екен, иә. Сонымен? Жақсы, сонымен. Не жасасақ болады? Нұржан, мен сізге айтайын. Айтыңызшы. Қазір сіз мына тауықты жақсылап, нығыздап, оқтаумен ұрыңыз. Білесіз бе, оқтаумен емес, мен бұған бір арнайы құрылғым бар менде. Аха. Мына құрылғымен жақсылап тұрып, нығыздап беремін. Жақсы. Ендеше былай істейік, Құралай ханым, орнына отырайық, сіз менің орныма тұрсаңыз, иә? Мен мына сіз мынаны екіге бөліңіз. Сөйтіп нығыздай ма? Нығыздай беріңіз, аха. Сосын сіз маған не берсеңіз, тағы да. Тақтай. Пышақ пен тақтай. Аха, мына кейіңіз. Пышақ пен тақтай беріңіз. Мен ары қарай өзім ойланып, енді келіншек болғанымызға 16 жыл бар ғой. Стажымыз бар деген сияқты. Жоқ жерден бірдеңкені жасай берейік. Маған жалпы тағамның жасалу барысын бір кішігірім таныстырып өтіңіз, енді біліп отырайын. Сіз нығыздай беріңіз. Мен мына саңырау құлақтарды әдемілеп, төртішлеп турайын. Саңырау құлақты, пиязды, және неден өткен. Үкіштен өткен ірімшікті. Үкіштен өткен ірімшікті, ақ жүйркен, бәрін қазір жақсылап тұздыққа қосамыз. Яғни мен тұздық дайындап атырмын. Сіз тұздық дайындап атырсыз, иә? Керемет. Аха, мынау бір шын айтқан кезде бір керемет ерекше тағам түрі екен. Оның үстіне айтып кеттік, бұл ағзаға өте пайдалы диеталық тағам дедік, иә? Диеталық. Жалпы өзіңіз диетаға қаншалықты жиі назар аударасыз? Диетаның тағамы жақсы ғой. Иә. Бірақ ол адамның өзінің сила воли дейді ғой. Иә. Соған байланысты. Бірақ қолымызға келгенше ұстаймыз, біздер мирас екеміз. Қолымызға келгенше алып тұрған тамақ жемеуге тырысамыз. Көбірек ет жеуге, мынандай көкөністер, жеміс жидектер дегендей. Күніне 1-2 литр су ішуге тырысамыз. Әдейлеп нелерге барғанбыз? Диетологтарға. Диетологтарға, иә. Солардың айтқан бойынша жасап жүрсіз. Жақсылап бір жылдай мирас екеуміз ұстағанбыз диетаны. Содан Құдайға шүкір бір кішкентай Алла тағала тағы да бізге 4-ші нәресте берген соң, ол диетамыз менде кетіп еді, мираста автоматически кетіп қалды. Сіз қойғаннан кейін ба? Мен қойғаннан кейін, иә. Сөйтіп екеуміз 9 ай диетамыз бәрі қалды. Сөйтіп қайтадан енді диетаға отыруымыз керек болып жатыр. Құралай ханым, былай істейік, мына тауықтарды пішінге салайық. Жақсы, пішінге, пішінді әкеліңіз. Сосын сізге мынандай ыдыс берейін. Жақсы, сіз маған тұрған заттардың бәрін мынаған сала берейік. Дұрыс. Аха. Өзім де сұрайын деп тұрдым осыны. Біліп тұрмын ғой, сіз соны сұрайын тұрғансыз. Салып қойдым тауық етін, енді сізге көмектесейін, иә? Сіз маған көмектесеңіз. Мына сана ұрақты сіздер тура беріңіз. Майдалап, иә? Майдалап, төртпіштілеп. Жаңағы тұздыққа дегендеріміз, одан кейін сарымсақ, пияз тураймыз. Оның бәрін одан кейін араластырамыз. Құралай ханым, енді жалпы әр әйел азаматтың менің ойымша өзінің сүйіктісіне дайындайтын ерекше бір фирмалық тағам болады. Сіздің фирмалық тағамыңыз қандай? Бізде Құдайға шүкір, бізде мирас тағамды
талғамайды, таңдамайды. Оған бір керемет тамақ дайындап берсен, бәріне риза болады. Құдайға шүкір, соған ризамын. Жалпы әрине, биш бармақ деген тамақты енді біздер өзіміз қазақ болғаннан кейін, сондай тамақтарды өзіміз өте жақсы көреміз. Етті. Ет тағамдарын, иә? Және одан бөлек тағы қандай тағамдар? Қуырдақ, палау болсын, оның ішінен жаңағы голубцы ма? Енді бұның барлығы өзіміздің ұлттық тағамдар. Одан бөлек бір шетелдік тағамдар бар ма, өздеріңіздің бір сүйсініп жейтін? Шетелдік тамақтарды білмеймін, өзім білетін тамақтар осы тамақтар. Қазір Құдайға шүкір, интернет жақсы болды ғой. Ғаламтор, иә? Ғаламтордан қарап, пешке неше түрлі жаңағы айтқандай тәтті тағамдарды жасап атсам, балаларымыз мәзіп жүгіріп келеді, мама, үйге қонақтар келе жатыр ма, не? Өзіміз жалпы қонақты жақсы көреміз. Саңырауқұлақтарым жететін сияқты. Жақсы. Келесі пиязға көшеміз ал. Аха, сіз пиязды осылай тура беріңіз. Мен ары қарай мына ақжелкенді тура берейін. Оны да төрт пішті қылып әдемілеп турауымыз керек. Бұл енді бізде тұздық жасап жатырмыз ғой дәл қазір, иә? Тұздық. Ерекше тұздық екен. Ақжелкенді саламыз, одан кейін ірімшікті. Өткізілген және майонез бен қаймақты жақсылап тұрып араластырамыз. Әрине тұз қосамыз, кішкене бұрыш қосамыз. Сол тұз бен бұрышты қосқаннан кейін жақсы бір тұздық болады. Керемет. Одан тұздықты алып, әдемілеп етке саламыз. Содан кейін оны жақсылап тұрып пешке 35 минутқа қоямыз. Содан кейін жейміз білесіз ба? Одан кейін жейміз. Жақсылап тұрып жейміз. Керемет. Енді отбасыңыз жайлы біраз білгім келеді, енді бала шаға бар, төрт. Құдайға шүкір, үш қызымыз, бір ұл бар. Кішкентай қызымыз 7 айға толды. 7 айлық, иә? Бала шағаң жайлы айтып өтіңізші, қайсысы өнерге жақын, немесе қайсысы қандай бір салаға бейім? Енді бізде білмеймін, үлкен қыздарымыз, үлкені 13-те болса, кішкентайымыз, ортаңғысы 12-де, одан кейін ұлымыз 4-5-ке толды биыл міне, сосын 7 айлық қызымыз бар. Папасы өнерге жібергісі келмейді. Неге барлық осы өнерпаздар өздерінің бала шағасын өнерге жібергісі келмейді? Мирасын айтуы бойынша, оларға мен сияқты бір күйеу кездесемі деп өзі қорқады. Өнерді түсінетіндей ертен, оны бағалайтындай. Ертен олар басқа жаққа шығып кетсе дейді, өлең айтамыз концертпен, гастрольмен дегендей. Сиомка міне, қазір мен сіздермен тұрмын, Мирас. Құдайға шүкір, кадрдың артында дегенде, ол қасында әрқашан. Ал қыздарымыз ертен осы біздің саламызда жүрсе, өмірлерінде өте қиын болатын сияқты деп өзі қорқады келешектерінен. Енді жалпы Құралай ханым, менің ойымша енді көбісіне естіп жатамыз ғой, қыз өзінің әкесіне ұқсайтын жарды іздейді дейді көбінесе. Меніңше дұрыс айтатын сияқты. Иә. Себебі деген, мен 98-ші жылы папамнан айырылып қалдым. Ол уақытта мен Алматыда консерваторияда, Құрманғазы атындағы консерваторияда оқып жүрдім. Студентсіз? Студентпін. Сол уақытта папам қатты жетіспеді. Сонда Мирасты бір көргенде папама ұқсаттым. Иә. Содан енді уақыт өте келе Мирасты мамамен таныстырдым. Сонда мамам папа Мирасты көріп, ойбай-ай, менің шалымнан аумайды ғой дейді ғой. Яғни папамнан аумайды дейді ғой. Енді ол дұрыс шығар, енді шынымен де Мирас өте қатты ұқсайды папама. Енді ол да жақсы ғой, дұрыс қой, иә? Сол себепті жаңа сіз айтып отырсыз ғой, біздің Мирас ағамыз қорқады, қыздарым өнерге кетсе мен сияқты жақсы азамат таба алады. Таба алады. Әкесіне ұқсайтын адамды іздейді ғой. Иә, бұйырса. Бұйырғанын көреміз. Олар әлі кішкентай. Болашақтың еншісінде барлығы. Ең басы адам болсын дейміз ғой. Дұрыс айтасыз, дұрыс. Ешкімнің ала жібін аттамайтын, адал, тәрбиелі, иман жүзді, үлкен-үлкен кішіні кіші қылып сыйлайтын. Иә, қолымыздан келгенше сол енді 7 айлық қызымыз әлі кішкентай, осы үш баламызды өсіріп тәрбиелеп жатырмыз. Үшеуміз үш жақтан. Әжесі бар мұн жақта, екеуміз мұн жақта. Иә, ортасында әжесі біздерді тәрбиелеп қояды десем. Осы да болмайды. Қандай керемет деймін, мысалға Құралай ханым, әженің ыстық алақанын көрген бала сондай бір мейірімді болып өсетін сияқты. Мейірімді болады, иә. Дұрыс айтасыз, сондықтан да сіздің шаңырағыңызда өсіп келе жатқан ұл-қыздарыңыз сіздердің үміттеріңізді ақтайтын, қазақ елінің биік бір белестерін бағындыратын азаматтар мен азаматша болсын деп тілеймін. Рахмет, әумин. Қазірімізді тура қойдық, барлығын салдық енді. Енді мынаны алайын. Болады. Мен мына арларды бір жинастырып қояйын артында. Қаймақ жаңа көргендей. Иә. Одан кейін майонез.
майонезін бәрін саламыз. Иә, барлығын жақсылап араластырып аламыз және бұл бір ерекше тұздық болады, иә? Ерекше тұздық болады. Мынаған бір кішкене тұз салуымыз керек, және бұрыш салайық, қосып. Дәмін келтірейік, иә? Дәмін келтірейік, иә. Біздер енді аяқ астынан қонақ келіп атса, сіздер құсап жаңа бәрі тізімді бере қойдыңыз, соны ойлап табыстырып атқан нем ғой? Тіріңіз ғой, барынша тырысып жатқан, иә? Иә, кішкене тағы да бұрыштан салайық. Білмеймін, өте бір ерекше тағам болып жатқан сияқты менің ойымша. Қазір дәмін көреміз енді қалай болатынын. Құралай ханым, енді шығармашылықта не жаңалық болып жатыр? Шығармашылықта енді біздерде осы жақында Мирасқа арнайы бір ән жазылды. Арыстанбек деген бір композитор. Қазір композитор өте көп қой. Сол бір Арыстанбек деген композитор жігіт өлең шығарған екен. Әуені де бәрі керемет ұнады Мирасқа. Сол әнді елбасы жасасын деген бір ән. Содан жақында тағы да бір Ақмарал Елубаева деген керемет ақын қызымыз. Сол қыз осы сіздер екеулеріңіз әрқашан дуэт айтасыздар. Құралай, сіз жарыңызға осы әрқашан сіздің тілегіңіз, әрқашан қасыңызда табылып жүреді. Ыстық болса да, суық болса деген сияқты сіздерге бір ән жазып едім деп ұсыныс жасады. Соны әуенін де тыңдадық, сөзін де қарап көрдік. Бәрі де қатты ұнады. Енді Мирас ойлап жатыр, оған бұйырса клип жасаймыз ба деген ойымыз бар. Болашақта осындай жоспарлар бар дейсіз ғой? Бұйырса, алда бар. Мынау біздің тұздығымыз дайын болса, еттің үстіне саламыз ба? Еттің үстіне саламыз, мынаны тапсаңыз. Иә, салғаннан кейін пешке жақсылап пісіретін боламыз, иә? Жақсылап 30-35 минутқа қоямыз. Құралай ханым, дәл осы тұста біздің сүйікті көрерменді тағамның жасалу жолымен таныстырып өтсеңіз. Тауық етін оқтаумен нығыздап аламыз. Одан кейін тұздық дайындаймыз. Ол үшін бізге пияз бен саңырауқұлақтарды турап алып, арнайы ыдысқа саламыз. Үстінен үкіштен өткізілген ірімшік, қаймақ және майонез бен ақжігеркенді салып араластырамыз. Дайын тұздықты тауық етінің үстіне құямыз. 180 градустық пешке 30-35 минутқа пісуге қоямыз. Дайын асты дастарханға ақсайынан ұсынған қазақстанский нанымен ұсынамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Міне, біздің тағамымыз дайын болды. Тағамымызды демеушіміз ақсайынан соған қазақстанский нанымен ұсынатын боламыз. Және де қазақстанский нанының құрамында адамның ағзасына пайдалы уыт бар. Және де дәмдеуші ретінде бұл жерде күнде қолданған, күнде тек қана дәмдеуші емес, онымен қоса сіздің тойымды немесе ауыр жеген тағамдарыңыздың қорытылуына ерекше септігін тигізетін болады. Міне, осылай, Құралай ханым. Енді тағамды татпас бұрын өзіңіздің экранның ар жағында отырған көрерменге жылы лебізіңіз, таңғы лебізіңіз болса, мархабат. Әрқашан күліп оянайық. Аспанымыз ашық болсын, еліміз аман болсын, балаларымыз аман болсын, дастарханымыз тек қана аққа жайылсын. Иә, Төле би мен Мұратбаев көшесінің қиылысында орналасқан Ақсайнан дүкенінде кез келген кондитерлік өнімге 20% жеңілдік. Сондықтан да мүмкіндігіңізді жіберіп алмаңыз. Дәл осы тұста сол Ақсайнан ұсынған дәл мынандай сый сияпатты Құралай ханым сізге тарту етіп келді. Ой, рахмет. Қабыл алыңыз. Диета деген қалды. Ештеңе жоқ. Иә, ал біз болсақ Құралай ханымның қолынан әзірленген ерекше тағамның дәмін татып жүрек жалғайық.